Армысыздар, құрметті көрермен қауым, бұл тарихшымен сұхбат бағдарламасы. Бағдарламаны жүргізетін мен Ықылас Ожайұлы. Ең әуелі студия қонағымен таныстырып өтейін, белгілі ақын, тарих ғылымдарының кандидаты Сұраған Рахметұлы. Аға, қош келіпсіз. Мынау тілегімізде шықпаған көңіліңізге ең әуелі алғысымды білдіремін. Алғашқы сұрақтың әлқисасын сәл шегіндіріп қойсам деп ойлап отырмын. Өзіңіз білесіз, 1456 жылы Қазақ хандығы жекелей шаңырағын тіктеді. Дәл осы кезеңмен бірге ойрат деген жекелей түсінікте тарихи сахнаға шықты. Жалпы осы ойрат ұғымының тарихи құрылымы қандай болды? Мен қателеспесем, Жоңғар деген жекелей ұлыста осы ойрат ұғымынан балалап шықты емес пе? Көбінде осы екеуінің арасын өзара шатыстырып та жатады. Мына қазақ пен алаш деген секілді сөздер ғой енді менің ойымша. Осы ойрат ұғымына кеңірек тоқтала кетсеңіз, құрылымына тоқтала кетсеңіз, ары қарай жылыстай береміз. Рахмет. Енді мынау ойраттар дегеніміздің өзі тарих сахнасына шыққаннан кейін ең үлкен міндет атқарған өзінің мемлекеттік миссиясын кеңінен атқарған тарих сахнасында біраз жыл уақыт бойы мынау Чин империясы менен орыстардың арасында, орыс империясының арасында өзінің міндетін атқарып жүріп, соңынан тарих сахнасынан бір жолда кеткен үлкен держава деп айтуға болады. Ойраттар дегеніміз тарихта сол ойын ергіт дейді. Немен етсіңіз? Бұл этимологиясы қалай сонда? Жалпы ойын ергіт деген сөз мынау орманның азаматтары, ормандағы халықтар деген сөзде ойын ергіт деген. Ал енді хандықтар деп айтады. Бұл енді әр түрлі тарихи жадыларда таулықтар және де түземдіктер оның үстінде орман халқы деген. Енді ойраттардың арғы этимологиясы сол орман халықтарына келеді. Енді жаңғыр деп айтатын болсақ, олар әрине мынау оң қол, сол қол деген екі үлкен орын бар, екі қанат бар. Соның оң қанаты және де сол қанаты. Сол қанаты дегенімізді монғолдың сөзінде жоңғар бізге келген мағлұмат бойынша бұл жоңғар. Жоңғар. Сол қанаттағылар. Сол қанаттағылар деген сөз. Ал енді жаңғырдың өзінің құрамында, жаңғырлардың құрамында үлкен төрттік бар. Иә. Дүрбеттер бар. Қазір дүрбеттер өзі Монғолияның аумағында тұрады. Ұранхайлар бар, шорыстар бар, өліктер деген сөз. Осындай енді кең көлемдегі төрт үлкен шоғырды, төрт ойрат деп тарих сахнасында қалдырған. Тарих сахнасындағы осы ойраттар 1400 шамамен 70-ші жылдардан бастап 1591 жылдардың ортасында Монғолиядың мынау Жоңғар Алатауы маңынан орын алған үлкен бір Монғолдың сол қанатында орнаған мемлекеттер. Ұлы Жоңғария, ұлы Жоңғар мемлекет деген атпенен тарих сахнасына келген үлкен мемлекет. Енді арғы жағы сол анау Обаши, бергісі сол Ердің батыр Хонтайжы, солардан бүгінгі біздің қазақ сахнасында өте көп аталатын сенгелер және де қалтын башықты. Одан кейінгі мынау Севен Арыптың
содан кейінгі анау кішкентай қалдың, одан бергі үлкен тарих сахнасында ең соңында осы қазақ сахнасында біраз жылдар бойы қазақтар менен жаңғұрлардың арасында соғыс басқарған Ламаторш дегендердің. Осы ойраттардың негізгі бөлігі, қазақ даласында өмір кешті. Мынау Тұрпан ойпатынан бастап, ең алғашқы кезекте солдан оқалдың бошықтан бөлінгеннен кейін бер қарай Сибан арабының үлкен жорығы басталған. Олар мына Тұрпан ойпатынан бастап бергі Қазақстан шекарасы былайғы Перғанаға дейінгі үлкен аумақты жаулауменен айналысты. Мына сол кездің барлығында осы ұлы Жаңғория мемлекетінің атақ даңқы мына түстіктегі орыстар, арттағы сол Чин империясы солардың ортасында, солардың екеуін екі жақтан былай қайрауымен біраз жағдайларға келді. Соғыс жағдайлары, майдан жағдайлары деген сияқты. Енді халықтардың ортасындағы әртүрлі аңыздар да бар. Бұл туралы мынау Жаңғор хандығына қатысты қаншама кітаптар бар. Ал енді олардың барлығын айтып жатудың өз керек жоқ болу керек. Бүгін бұны тікелей зерттеген, бұл Жаңғор мемлекетінің жалпы тарихқа келуі, оның күйреуі әртүрлі жағдайда айтылады. Ал енді Қытай тарапы оны тағы басқаша өзіне қатыстырып, олардың тарихи позициясын, қарым-қатынасын, дипломатиялық жағдайларын өзіне қатыстырып айтады. Ал енді Жаңғор мемлекеті мен орыс хандығының патшаның екеуінің арасындағы әртүрлі мәміле осылардың барлығын орыстар бөлек жасады. Енді тарихтағы үлкен мәселелерді қараған кезде Жаңғор мемлекетінің жалпы аяғынан тұрған кезеңі, оның ең соңғы мынау қазақтардан Абылай ханнан жеңілген сәттегі ортасындағы барлық жағдайларды бізде өте жақсы зерттеді. Оның енді көркемдік жағынан да зерттеуі және де осы Жаңғор мемлекетінің қазақ хандығымен қандай байланыста болуын тәптіштеп, ең жақсы әліпбилеп, тәпсірлеп берген адам бізде Мұхтар Мағауин, қазақтың ұлы жазушысы, атақты тарихшы, дәлдікпен айтатын осындай қазақ тарихының әліппесінде нақты тұр. Осы жағдайда енді мен байланысты өте көптеген тарихшылар Жоңғар империясының құлаған сәттерін және де оның сергіген сәттерін, қазақ даласына былай қарай шабуыл жасаған кездерін, соның ең көрнекті өкілдерінің бірі соңына мынау Абылай хан менен бір кезекте өте жақсы жүрген, әсіресе мынау 1727 жылдар болу керек, сол жылдар Абылай хан менен тізе қосқан ойраттың әйгілі ханы Әмір Сана. Сол Әмір Сана менен болған оқиғалар, Әмір Сана туралы да көркем романдар бар, Әмір Сана туралы да әртүрлі жазылған бейберекет шығармалар бар. Әмір Сананы кей жағдайда монғолдың мынау ұлы ойраттың мүддесіне сатқанда жасаған деп көреді. Және де оны қалқалармен арадағы үлкен мынау қайшылықтардың негізгі өкілі деп көреді. Осы сияқты сол Әмір Сана қалдың бошықты Ертін батыр хун тайжы, мына бергі Себен арыптың ламадоршы, осылардың барлығы түгелімен тарихи санадағы, тарихи сахнадағы үлкен қайшылықта типтік бейнелер бәрі. Енді қазақ даласында болған мынау әртүрлі соғыстар, Жаңғор менен қазақ даласындағы соғыстардың барлығы шынын айтқанда зерттеліп болды. Бұл өзі қат бетіне де түсті. Ал қазіргі сол соғыс болған жерлердің барлығының аттары,
сондағы үлкен шабуылдар жүрген жерлердің барлығы Қазақ даласында тұр. Аңырақай соғысы, еңірекей соғысы деген сияқты мынау Таласқа дейінгі, одан ары қарайғы анау Сарысуға дейін. Жер атауларының барлығы осыған қатысты. Енді Қазақтың сол ақорда, көк ордалардың өркендеуі, тарих сахнасына шығу, тарих сахнасына кету осылардың барлығының ішінде осы ойраттардың атқарған тарихи бір қайшылықтағы дүниелер көрініп жүреді. Бұл енді біз үшін үлкен сабақ. Бұл туралы көркем әдебиеттерде анау Моңғолдың атақты Амырсана деген романы бар. Солардың ішінде де былай қарап отырған кезде көп жағдайда ойраттардың сол шапқыншылығын бір батырлық сюжетке келтіріп соғысып жатқан елдерді сондай бір кішкентай деңгейдегі әсіресе көп уақыт бойы бұл енді жеңіліс тапқан ел ретінде қарайды. Енді ойрат шапқыншылығы деген шынын айтқанда бір қазақ осы көшпелілер дәуірінің 200-300 жылдығына дейін кететін үлкен тарихи оқиға, үлкен спектакль неге қойылған. Ал енді олардың барлығында былай қарап отырған кезде жалпы соғыстар бұрынғы Шыңғыс хан дәуіріндегі майдан тактикасымен, майдандағы ойындарменен бірге жүрілгендігі байқалып отыр. Әсіресе бұл кездер қалай соғысады, қай кезде соғысады, қандай кезде мәміле болады, қай кездерде, бір кездерде бұлар өздері бір жерде жайлап, қыстап, сөйлесіп, мәмілелесіп жүріп, сосын соғысатын кездерді, тұрысатын жерлердің барлығын айтқызып, сол жерден жекпе-жекке келетін жағдайлар көп болған. Бұл енді мынау Қазақ даласындағы соғыстың тарихы, майдан тарихына қатысты өте үлкен дүниелер бар. Жалпы әлем тарихындағы енді соғыс тактикаларына қарайтын болсақ, осы ойраттың Қазақтың бір-біріне қарай мынай шабуыл жасаған үлкен нелер, соғыстар өте көп. Мысалы біздерде енді мынау Алпамыс батыр Қобыланды тағы да эпостық жырлардың барлығына жекпе-жекке келетін барлық соғыстардың дүниелері осы ойрат соғысына келіп отыр. Сонда жасалған әртүрлі қару жарақтар бар. Мылтық, садақ, адырна, жебен оқтарының өзі бір 20-дан астам, 30-дан астам түрі бар. Мынау кішкентай қоз жауырынан бастап, сақетерден бастап, енді мына сықырмаға дейінгінің барлығы сол кездердегі жаңғыл шапқыншылық кезінде табылған дүниелер бұлар. Ханның ұстайтын, Абылай ханның ұстайтын енді садақтар, нелер қандай болды, ол туралы көп айтуға болады. Сол кездерде үлкен отты қарулар да шықты. Мысалы, зеңбіректер шықты, дөңасары деп айтып жатыр. Шиіті мылтықтар. Әртүрлі шиіті мылтықтары дейін шықты, білтелі нелер шықты деген сияқты. Осылардың барлығы соғыс қаруына қатысты үлкен еңбекке арқау болатын дүниелер. Енді бұлардың барлығы мынау қорғаныс саласына қазір қатысты тарихи мұрағаттардың барында сақтаулы болуы керек. Енді біздегі бұлардың соғыс жүріп жеткен жердің орындары, сондағы үлкен мәмілелер, үлкен келісімдер Қытай деректерімен, орыс деректерінде өте көп. Екі жақтан да жалпы келіскен келісімдер бір жағынан Нэнжин, Бейжіннен, бір жағынан Мәскеуден, екеуінен кезек алмасылып үлкен бағыттар, үлкен нелер, шинелістердің басы қасы, және де сол мынау жер территориялық үлкен тұтастықтарды сақтау жөніндегі мына Қазақ даласында, Қыпшақ даласында үлкен келісімдердің барлығы осыған байланысты. Ең бергісі біз өзіміз жақсы білеміз, мынау соңғы келісімге келу керек айдын су келісімі. Бұл енді үлкен келісім. Осылардың барлығы бізге бүгін тарихи құжат ретінде қалып отыр, бірақ та енді бір ескеретін жағдай тарихи институттар, тарих зерттеушілер, және досы мынау тарихи кинофильмдер түсіріп жатқандардың барлығы түгелімен жер атауларына қатысты өте сақтықпен қарайтын дүниелер бар. Мысалы,
осылардын шабуул жасап өткөн жерлердин бәрине катыштуу дүйнөлөр. Әсіресе сол мына согуш тактикасына катышты энди коргоонуу саласында болу керек бекен, жалпы тарыхый жадыга өтө жакшы түшүрөтүн мына кинолордун бир неси менен бекен, мүмкүндүктөрү менен сол кездеги казактардын, кыпчактардын казак даласындагы сол согуш саймандарын, каруу-жарактарын тизимин жана да сол тууралуу өтө жакшы чыккан жагалыктарды акелүү керек сыяктандыр. Үстүп көрүнөт да. Энди Абылай хандын тусундагы Абылай хандын сол дер кезиндеги үлкөн согуштар, анау Тәуке хандан басталган үлкөн ойраттар менен арадагы согуштар, сонау мына Тибеттин жериндеги Далай ламадан башкарылып берги казак даласына былай карай көзүн алайтып отурган үлкөн мына бир душмандык геосаясаттын барлыгы бүгүн ошо жаштарга, студенттерге тарых жатыр ретинде окутулуу керек. Миндеттүү түрдө. Айтпаса бул болмайт. Энди сол кездеги, сол кездеги жалпы аркалы саясаткерлер, сол кездеги эл бийлеген бийлер, сондагы элдин сөзүн сөйлөп, сол эл менен мамлекеттин мүддөсүнө катышты үлкөн өсиятнамалар бар. Анау төрт бийдин тусундагы керемет сөздөр, сол кездеги уруу басылардын сөздөрү деген сыяктуу. Сол кездерде бир эрекчелик мына ар уруунун урандары пайда болду. Я мисалы кеше гана адамдар мына көтөрүп жүргөн ар уруудагы ар уруунун өзүнүн урандары. Мисалы Чүйрүкчүдө Байтайлак дейт, Каракаста Каптагай дейт, Молкуда Машан дейт деген сыяктуу түгөлү менен мына казактын үч жүзүндөгү уруулардын өз урандары бар. Таңбалары бол. Таңбалары бар. Бул урандары неге десеңиз, булар жалпы уран болуу деген сөз ол сол уруу басынын эрекше батырлары деген сөз го. Сол батырларынын жалпы бүгүн шама мен бир 400-гө жуктай үлкөн урандары болуу керек. Энди ошолордун барлыгы нактылап тарых бетине түшпөй жатыр. Шежирелер, шежирешилер ар түрлүү жагдай менен жазат, бирок кай уран кай кезде чыкты, кай уранны уран менен халыктын көкүрөгүндө калган ким кай жерде өмүр сүрөт деген азыр толук айтылмай жатыр. Бүгүнкү энди мынау бир тарых ачылып жарыялык болгон кезде ар түрлүү жагдайда адамдар өзүнүн ата бабасын согушкан жерлерин издеп жүр. Издеп жүр. Ал сонун таңбасы, сонун мөрү бүгүн казак даласында толук канды калпында сакталыптыр. Анау сол кездеги орто гасырдагы Чошкандын бүгүнкү күмбөзүнөн баштап, Алашадан баштап, анау Домалак энеден баштап, сонун баарлыгы бүгүн казак жеринде тур. Сол ойрат дәвриндеги, ойрат дәвриндеги ар түрлүү жердеги согуш болгон жердеги казыркы мынау нелер, кабирлер, кабар беретин үлкөн нелер, солордун баарлыгы азыр зерттелинбей жатыр. Ошолордун баарлыгын бүгүн тарых сахнасына кайта чыгаруу, согуш болгон үлкөн жерлердеги тарыхый орундарды кайта көтөрүү, аларды жалпы мына журчулукка маалымдоо, элимге машгур этүү деген сыяктуу осындай бир тарыхый идеологиялык иштерди бүгүн жасамаса кеч калатын сыяктуу. Дүрүс. Сондуктан осындай маселелерге катышты бир аз ойларымызды айтып жазып жүргөн жагдайларыбыз бар. Энди сол ойрат жоңгор чапкынчылыгына катышты ар түрлүү кинофильмдер бар. Бирок сол кинофильмдерди караган кезде тарыхый жадыга аныктама беретин, аларга өтө жакшы бир режиссерлик мынау кеңеш беретин тарыхчылардын өздөрүнүн санасы сондай жакшы жетишпей жатыр да.
Eki jakta da naktap körsötü. Sol kezlerdegi oyrattardın sözdörü, makamdar. Kazaktın oran sözdörü, sol mına kazak ülken payımdar kalay aytlat. Oslarga katsızdı dünyaların barlığı. Jaksı aytılmay jatır degen siyaqtı. Ал енді мына сол кездердегі мынау Шайбани мен және де мына қырғыздар менен қазақтардың ортасындағы да әртүрлі жағдайлар бар. Енді шын айтқанда қан төгістердің көбі осы Шайбани мен қазақтардың ортасында да үлкен жағдайлар болды. Қазақтардың қаны төгілмеген жері жоқ шын айтқанда. Мынау ең бергісі қырғыздар мен арада әртүрлі жағдайлар болды деген сияқты. Соғыс жағдайы тек қана ойрат пен Тіккені сол жаңғырдың әскерімен болды десек, оған енді өте көп бір сақтықпен, әртүрлі жағдаймен қарамаса болмайтын жағдай. Сондықтан Абылай ханның дәуірі бізде ғана қазақ көтеріп жүрген мынау Жәнібек бір дәулетұлы ер Жәнібектің дәуірі деген сияқты сол үлкен дәуірлердің барлығындағы дүниелер бүгін сол қалпында кино монтажға тарихи үлкен нелерге жүлгөлі ұстанымдардың барлығына солардың несі түсу керек деп ойлаймын. Дұрыс. Енді жаңа өзіңіздің сөзіңізден ұшығын шығарып отырмын. Жалпы мына біз қазақ, мына қазір қазақтың ішкі құлдығындағы ахуалды, немесе бір менталдық жанындағы бір әлсіздіктерді көбінде мына орыстың ойранымен байланыстырып жатамыз. Айтқым келіп отырғаны, араға ғасырлар салып, екі ғасырлар салып, мынау кескілескен жоңғар мен қазақтың арасындағы мынау оның біздің мынау соғыс болған жерде білесіз ғой. Соғыс болған жерде қара инстинктің бәрі шығады, сорпа бетіне шыққандай, мәдениет құлдырайды, кісілік құлдырайды, өркениет құлдырайды. Осы жоңғар мен қазақ арасындағы біздің мынау мазмұнымызға, ұлттың болмысына оның керек болса деградациясына салған бір әсері. Мысалы мына тарихшылар айтады, біздің мынау барымта мәселесі, сол барымта мысалы жоңғар мен қазақтың арасындағы кезіндегі қайшылықтан жұққан тат деген сыңайда. Осы бізге, міне біз көбіне орысты ғана айта береміз, осы жоңғар мен қазақтың арасындағы жаңағы біздің санамызға, тағы да айтайын, болмысымызға бір сіңіп кеткен жаман әрекеттер дейміз ба, жағымсыз әрекеттер бар ма? Жалпы осы қаншалықты зерделенді бізде осы жоңғар мен қазақтың арасындағы ахуал? Қаншалықты экрандалды мысалы? Мысалы біз енді тек қана халыққа бір көрсеткіш ретінде көрсететін, жаңа өзіңіз айтып отқан дүниеңіз ол кино ғана ғой. Сонда қарасаңыз сол түре қуған бір қазақтың мақтангершілігін ғана көрсетеміз. Бірақ жаңағындай біз күні мысалы осы уақытқа дейін біздің санамызда өмір сүріп келе жатқан олардың бір көрелі сәттері экрандалды ма мысалы? Осы деп сұрағыңыз келеді. Ол енді өте дұрыс нәрсе. Мынау жақсы жақтары әрине айтылу керек. Бұл енді кинодан, фильмдерден көріну керек. Соның ішінде қазақ пен жоңғардың арасындағы бір қиын дүниелер барымта. Және қарымта, және де кепілдік. Енді елді тоқтату үшін бір-біріне қыз беретін, сол қыздар арқылы саясат жүргізетін жағдайлар. Және де уақытша тоқтату, қан төгіс тоқтату. Енді барымта деген үлкен дүние ол. Соның үстінде мынау өзінің қандар өзінің туған баласын кепілдікке беру. Яғни оны сол бодандыққа ұстау, сол жерде ол тәрбиелену, егер жағдай жақсарып, саяси ахуал, идеология бір жақты болған жағдайларда қайтарып беру. Аманаттайды ғой. Қайтарып беру, қайтадан ұлағаттау деген сияқты. Осылардың ортасының барлығы өмір жүріп жатыр. Сол кепілде тұрған біздің ұлы қандарымыздың да бір жарым кепілде тұрған. Соның артынан туған, өзінің туған балаларының өзі сол кепілдікте тұрған деген сияқты. Ал енді ол жақтардан да кепілдікке алынып, бұл біздің мына қандардың қолында тұрғандар бар деген сияқты. Осылардың барлығының
Bugünkü жагдайда урпак журагаттар бар. Эки жакта да бар. Урпак журагаттар. Урпак журагаттар кан алмашуу ар түрлүү жагдай менен аларда бар. Болду. Ошолордун барлыгынын түбүнө биз жетпей жатırmız. Жетпей жатırmız. Көчпөлөрдүн негизги жалпы бир эң бир трагедиялык дүйнөсү өзүнүн сол күнгү тарыхын сол жерге жазып кетпегенде. Ал энди биз сонау Жоңгар менен Казактын арасындагы үлкөн-үлкөн согуштардын барлыгын биз аңыздан табабыз. Немесе мамилелерди, дипломатиялык карым-катынаштарды мынау сол кездеги Кытай империясы менен мына патшалык Ресейдин мурагаттарынан издейбиз. Мында сондай бар деп. Ал энди өмүр болгондуктан карапайым кагыйдаттар, карапайым үлкөн дәнекерликтер, мамилелер жүргөн жагдайлар бар да, мисалы, кыз алысып, кыз берилген, кызы кайда кетти, улу кайда кетти деген сыяктуу. Онан кийин мына колго түшкөндөр, мисалы, кулдар жана де сол үлкөн не берген арасынан барымтадан карымта кайтарган кезде эрип келген күңдөр. Ошолордун барлыгы тек адамдардан келет. Күң дегенибизди биз караган убакта булар жай гана бир карапайым элдерден келген сондай элсиз топтор эмес ал. Кулуктанын бирдеңеси деп ойлойбуз. Олар да анау өтө улуктардан келген мыкты нелер, мисалы таза канды элиталардан келген болу керек. Ошолордун барлыгын бүгүн биз неден көрүп отурмуз десеңиз, мынау түрктөрдүн анау Султан хандыгына катышты түшүргөн фильмдерине карайбыз. Дәл осы тахлетте осы сыяктуу үлкөн орундар, ордалар тигилген жерлер. Осы сыяктуу сол ордалар менен нелердин арасында карым катнаштар, сондогу ар түрлүү жүргөн өмүрлөр, сондогу айылдардын өмүрү, мынау хан тагына катышты дүйнөлөр, сондогу үлкөн мынау Казак даласында болгон окуяларга башчылык этип үлкөн маселелердин барлыгын жакшы мынау ханга, сол энди улук башчыларына айтып, соларга кеңеш берип отуратын аналардын сөздөрү. Эми мына Бопай ханымдан баштап, Домалак энеден баштап, барлыгы сол дәврдүн энди эрекше тууган тулгалар. Ошого катышты маселелерди биз бүгүн сериал этип берүүгө тийишпиз деп көрсөтө алмай отурмуз. Ар жагынан карагымыз келет. Ар ким өзүнүн ар уруна тарткысы келет. Ошоларды кешенди түрдө, жаатлы түрдө дәвр-дәвр мемлекеттик деңгээлде дәвр-дәвр менен сериалдар болгусуга. Сол кездеги кинолордун жалпы киного келетин кинонун сырткы пишими жер согалпында тур. Эч кайда жер өзгөрүп кеткен жок. Кийимнин үлгүсү сол калпында тур. Бизде мисалы кун дәвринен бери карайгы жердин мынау кырчыстарынан алынып жаткан алтын адамдардын кийимдери саусулдап калпында тур. Казак даласынын мына көмбөсүнө көмүлүп жаткан тарыхый үлкөн дүйнөлөр деген ушан тегиз. Кун дәврине келген алтын адамдардын канчамасы мурагаттарда тур. Содон бери карайгы монголдор менен казактардын кийими дегенибиз ул канчалык? Мындагы гана кийим. Көп болсо бир 2-3 гасырдын ар жак бир жагындагы кийимдер. Ошолордун барлыгын жөнүн таба алмай жүргөн жагдайлар бар сыяктуу. Мисалы, Абылай хандын ордасы кандай пишимде болду? Соган катышы Себен Арбынын ордасы кандай багытта болду? Олардын кийими эмне болду деген сыяктуу. Мисалы, жазда согушуп жүрөт кинолордо барлыгы түлкү тумак кийет. Ошолордун барлыгы түгөл менен тарыхый мынау акыйкатка каршы жасалган дүйнө. Өтө уят дүйнө. Мисалы, шилдеде түлкү тумак кийип согушатын кандай нелер бар? Дүйнөлөр бар. Экинчи жагынан атка көчпөлөр кай жагынан карасаң да атка мингенде оң жагынан минет. Оң жагынан минет. Терс жагынан минип жүргөн жагдайлар бар деген сыяктуу. Ошолордун барлыгы бүгүн мынау батыстык бир жаман кеппенин бурунгу жек көрүнүштүү дүйнөлөр секилди бир көрсөтүлүп кетип жаткан жагдайлар бар.
Сондықтан көбінесе Қазақ даласында болған ахуалдардың барлығына сондағы атқа міну дәстүрі, ана ер тоқым әбзелдері, сондағы ана найза қылыш қанжарларды асынуы, сондағы киімдердің кереметтігі деген сияқты осылардың барлығы бүгін өзінің тарихи өзінің бетпейнесін табу керек деген мағына ғой. Сондықтан енді шынын айтқанда бүгін мынау жартыкеш идеологиямен, жартыкеш тарихи киноларменен біз ұзаққа бармаймыз. Бұны тарих қабылдамайды. Сондықтан осылардың барлығына енді бір тарихты оңалту бағыттарменен өте жақсы не жасау керек. Әсіресе мынау сол кездегі ұлттық киімдер, сол кездегі сардарлардың, сарбаздардың киген киімдер. Осылардың үлгісін шығару керек. А бұлардың үлгісін шыққан жағдайда сол атқа міну барлығы атқа байланысты. Барлық. Мынау жалпы бүгін тамақтану, тағам, ұлттық тағам дәстүрлерінің барлығы түгелімен неге қатысты? Мәмілеге, дипломатияға қатысты дүниелер. Сонымен қоймай бір айтылатын дүние мына біздің ұлттық ойындар. Осылардың барлығы әскери бұрынғы нелер, ойындар, әскери ойындар. Бүгін ғана жамба ату, онан кейін мына қолма-қол нелер, аударыспақ, анау көкпар, дода, алып қашу, осылардың барлығы түгелімен сол майдан даласында болған әскери ойындар. Мысалы, апалас төпелес дейміз біз. Апалас төпелес дегеніміз сол кездегі тура қолма-қол келетін соғыстар. Абын күң дейміз, е? Абын күң ол да деген сияқты. Мысалы, адамның мына кәдімгі суретін сызып қойып, соныменен әскери тактика жасаған. Мысалы, оң қол десе оң қол, сол қол десе сол қол. Сол қолда, мысалы, 500 әскер болса, мына 5 қолдың саласымен. Е? Жүрек деген мына жерде тоу. Ми дегеніміз мозгтар отырады. Көз дегеніміз ма? Құлақ дегеніміз сол ана алыстан естейтін. Осылардың барлығы түгелімен адамның бейнесінің суретіменен салынған әскери тактика. Осылар. Оның кейінгі мынау біз енді көшпелі халық бір жағынан келеді, бір жерде отырады, майдандасып біреу жеңеді, соларға сол сахнаға, сол ауылға, сол өлкеге біреу келеді, біреу кетеді. Бұлай көшіп кетеді. Екіншісі қайта кеп жаулап алады деген сияқты. Осылардың барлығында сол мынау жауырыншылық бар. Жауырын. Құмалақшылық бар. Иә, құмалақшылық бар. Сол жауырынды бізде жолын ашып тастайды. Жолын ашып тастайды. А монғолдар оны тесіп тастайды. Жауырынды. Тесіп тастайды да сонан кейін оттың орнына қойып кетеді. А келеді де мұнда монғолдар болыпты ғой дейді де, мысалы нелер, ойраттар болыпты дейді де. А сосын енді біз келіп кеттік дегенді білдіру үшін сол жауырынды төмен қарай тіліп кетеді. Сондықтан мына жол ашудың өзі осыған қатысты үлкен жол көрсететін бағдар. Осының барлығы. Сондықтан соның бәрін бүгін тарих сахнасына алып келу керек. Әрине жылнамалар, мынау қай кезде қандай мәмілелер болды, қай жерде соғысты, қай күні өлді, қай күні үлкен тарихи оқиғалар болды, қанша шығын болды, осылардың барлығы ол бүгін айтылуға тиісті мәселелер. Осы сан сипыр деректердің ар жағында тұрған өмір бар. Өмір бар. Сол өмірлерді нақтылап көрсету бүгінгі жаңа тарихтың, жаңа Қазақстанның негізгі міндеті. Осы. Абылай ханның бейнесі менен Севен Арыптының бейнесі екеуін әртүрлі жағдайда жасап жүр. Тек Әмір Сананы ма? Әмір Сананы да, Севен Арыптында да сол мынау. Арыптындардың өз жалпы былайғы тарихи кестесін шығару керек қой. Кімнің баласы, кімнен тарайды, қайда барады, кімді жоғалтты. Сол не кезінде
ойраттардын өз арасынан кырылышып согушкан кез. Бош бир-бирлерин ханап тонап, эки жакка кубанау, көк нурга дейин кууп таштап, анан кийин калдын бошуктун өзү монгол чекарасына барып, сол жакта уушуп өлөт. Осулардын баардыгы түгөл мен карап отсаңыздар, арасында кийкилжин үлкөн жагдайлар. Ал биздин арамызда да оңуп турган жок. Ар түрлүү жагдайлар бар деген сыякты. Осулардын баардыгы түгөл бир немен сипат менен келүү керек деп ойлойм да. Энди мына жаңгыр менен казак даласынын үлкөн булай карай согуштар, майдандар келген кезде, я кайдагы сол анау парсы жактагы менен арабтык мендеги ар түрлүү нени мына орундарда кеп сөз жүрдү. Бир согушуп жүргөн кызып көрсөттү. Чынбайында согуш мына жерде болду. Мына Таластын жагасында болду. Мына Жетисуунун өңүрүндө болду. Ошолордун барлыгында. Онда да сонда адамдар башка арабтардын дүйнөсүн алып жүргөн жок кой, онда да казактар болду деген сыякты. Сол маалыматтарды карап керек деген тургуда айтып отурганбыз.